Атырау облысында мемлекеттік сатып алу саласында өрескел қателіктер жіберілген. Аудиторлық тексерулер нәтижесі бойынша биылғы жылдың 15 мамырына дейін жалпы сомасы 1 миллиард 522 миллион теңгені құрайтын. Құқық бұзушылықтар анықталды. Оның ішінде құжат рәсімдеу сипатындағы құқық бұзушылықтар көлемі 1 миллиард 371 миллион теңгені құраған. Ал қаржылық сипаттағы жіберілген қателік салдарынан пайда болған 151 миллион теңгенің басым бөлігі қазір мемлекет қазынасына қайтарылды. Мамандардың айтуынша, көп жағдайда кәсіби біліктілігі төмен мемлекеттік қызметкерлер құжат рәсімдеу кезінде қателіктер жіберген. Мұндай келеңсіздікке жол берген 159 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Болашақта мұндай олқылықтарды болдырмау үшін ішкі аудит саласының мамандары арнайы бағдарлама жасады. 7 районов разделили на 7 месяцев. Ашық есік қағидасы негізінде жол картасын жасақтадық. Облыстағы 7 ауданды 7 айға бөліп, оқыту үйрету жұмыстарын жүргіземіз. Яғни мемлекеттік сатып алу саласымен айналысатын қызметкерлер мен тапсырыс беруші мердігер ұйымдардың басын бір жерге тоғыстырып, ортақ қабылдау өткіземіз. Бұл жоба мамандардың қаржылық құжаттық сауатын ашып, қателіктердің санын кемітеді деген сенімдеміз.